7 сағат тұрда жал қатуланып, жеңіске 360 метр қалып, секунд сайын өліммен арпалысып, жеттің, жеңдің, ел білді атыңды анық. Енді аңызсыз отанда, қазағыңда, халық ырза өзіңдей ғажап ұлға, қызыл туға қарайды жылнамашы, болашақта тарихты жазарында. Тілеген бір өзіңе қосқан халық, шығарды есіміңді аспан қанық. Тарихтың кітабында қалдатың, ту ұстаған Рахымжан Қошқарбаев. Асқақтатқан отанмен қазақ атын, ерлігінді әлі көп жазар ақын. Батырым деп қуанып сүйеді ел, Рейхстагқа ту тіккен азаматын. Ол 1924 жылы 19 қазанда Ақмола облысы Тайтөбе ауылының маңындағы қыстақта дүниеге келген. Оған ананың мейірімімен жылы алақанын, әкенің қамқорлығын сезіну бұйырмады. 4 жасында анасы дүниеден өтті, ал әкесі болса, жалған саяси жаламен сотталып, ГУЛАГ лагеріне жіберілді. Рахымжан Тайтөбе балалар үйінде тәрбиеленді. 7 жылдық мектепті бітірген соң, осы арадан Балқаш қаласындағы фабрика-завод училищесіне жіберілді. Өзінің өмірі туралы Қошқарбаев өзі жазған «Штрум» атты кітабында жан-жақты баяндады. 1942 жылы 18 жасында әскер қатарына келді. Көкшетаулық полктегі әскери қызметінің жағдайы аса ауыр болды. Қала мұндай ірі әскери бөлімді орналастыруға дайын емес еді. Казармаға, асханаға, сабақ өткізуге, штабқа және басқа да әскери ұйымдар мен әскери қызметкерлерге арналған үйлер болмады. 1943 жылдың жазында біздің полктен офицерлік училищеде оқытуға сержанттардың бір тобы іріктеліп алынды. Рахымжан осы топқа ілігіп, Ресейдің Тамбов қаласына қоныс аударды. Кейін Фрунзе қаласына орналасқан офицерлік училищеге келді. Рахымжан училищенің қоғамдық өміріне белсене араласты және партия мүшелігіне кандидат болып қабылданды. Училищені 1944 жылдың қазан айында тамамдаған, оған кіші лейтенант шені берілді.